Қайырлы күн, менің оқырмандарым, YouTube оқырмандарым. Бүгін сіздерге баланың 1 айлық жаңа туған баланың даму этаптарын айтқым келіп отыр. Бала қанша уақыт ұйықтау керек, бала туғаннан кейін не істеу керек деген сияқты, бала қандай прививкалар алады 2 айға дейінгі. Осы ақпаратты сіздерге бүгін бермекшімін. Жаңа туған бала дейміз, дені сау, айы күні жетіп туылған баланы біз айтамыз, яғни 9 ай 9 күн уақытына жетіп туылған бала 37 апта мен 40 апта 41 аптада біз ол доношенный бала дейміз, айы күні жетіп туған баланы айтамыз. Бала табиғи жолмен өмірге келгеннен кейін не істейді? Анасының төсіне жатқызылады, яғни ол бала контакт дейміз. Анасының төсіне жатқызылғаннан кейін балада контакт пайда болады, ему процесс пайда болады, бала басын көтереді, іздеу рефлекс, бізде іздеу рефлекс дейміз, былай істесеңіз былай бұрады деген, осылай іздеу рефлексі пайда болады. Ішіне жатқызылғаннан кейін бала уже іздеу рефлекс және ему рефлекс пайда болады. Бала іздеп, төсті іздеп және ему, сору процесс пайда болады, яғни алғашқы анасының сүті дейміз. Алғашқы анасының сүті болмайды, яғни ол уызын бала алғашқы рет сора бастайды. Сору арқылы бізде мынау шайнау бұлшықеттерімізде дами бастайды. Жаңа туған баланың салмағы қанша болу керек? Яғни жаңа туған баланың салмағы бізде қыз бала, ұл бала деп, негізі ұл балалар кішкене салмағы 200 грамм болса да қыз балаларға қарағанда салмағы ерекшелік болады, 200-400 грамм арасында. Мысалы 3 килограмм, 3-500 дейміз, 3-600 деген салмақ, бұл бізде қалыпты орташа салмақтар. Осылай туылғаннан кейін баланың басының өлшемі, иықтың өлшемі, басының өлшемі деген болады. Жаңа туған балада біз бас шеңберінің өлшемі 36-38 болуы мүмкін, ал кеудесінің өлшемі бұл 34-36, яғни кеудесі кішірек болады, кеудесінің өлшемі басының өлшеміне қарағанда. Ал ол енді табиғи жолмен анасының табиғи жолмен босанған кезде. Алғашқы 3 айда баланың басы қарқынды өседі, 38 өлшем болған бала 1 айдан кейін 39 болады, 40 болады, 41 болады. Осылай 3 айда алғашқы баланың бас шеңберінің өлшемі өте қарқынды өседі. Ал 3 айдан кейін кеуде шеңбері қарқынды өседі, яғни бас шеңберінің өсуі ақырындап, жайлап 0,5 см, 0,6 деген сияқты. Яғни 6 айда 43 см, 1 жаста 46-48 см болып өседі бастың өлшемі, бас шеңберінің өлшемі, яғни қастың үстінен, және мына жақта ойық бар ғой, бастың ойығы, сол ойықтың бүйтіп өлшеміз. Сол кезде баланың бас шеңберінің өлшемі шығады. Бұл қалыпты жағдайда айтып жатырмын, Одан кейін баланың салмақ қосуы, алғашқы салмақ қосуы 1-ші айда бізде физиологиялық потеря болады. Ол алғашқы айда біз 600 салмақ жоғалтуы мүмкін, ал келесі әр ай сайын бала бізде 750, 850, кей жағдайда орташа есеппен 1 килограммға дейін қосады. Яғни жаңа туылған бала 3,5 килограмм болатын болса, одан кейінгі салмағы, яғни ол потеря болады, физиологический потеря веса дейміз ғой, веса ол баланың ісік болуы мүмкін. Одан кейін мысалы 7-10 күнде ол қайтадан сол жоғалған салмағын өзінің қалпына келеді, яғни қайтадан 3,5 килограмм болып келеді. Содан кейін барып қана бізде алғашқы айда бала сору рефлексі, ему рефлексінің шайнау бұлшықеттері әлсіз, яғни қатты қарқынды жұмыс жасамағандықтан алғашқы айда 650-700 грамм қосуы мүмкін, ал келесі айларда бала 850, ол төменгі, ең кем дегенде 850-800 деген сияқты салмақтар қосу керек. Ол кейде жалпы 1 килограмм, 1,5 килограмм қосатын салмақта балаларда бар. Одан кейінгі салмақты айттым. Яғни 1 жаста бала орташа есеппен 9-9,5-10 килограмм салмақта болады. Яғни ол кейде генетикалыққа да байланысты болуы мүмкін. Кейде мысалы 4 кило болып туылған балалар ол 12 килограмм болуы мүмкін 1 жаста. Сондықтан қатып қалған қағида жоқ, 10 килограмм болу керек. Мен балам 1 жаста 12-13 килограмм болып кетті деген ондай қатып қалған қағида жоқ. Ол бізде генетика және бала туылған кездегі салмағына да өте маңызды рөл атқарады. Келесі бойы бізде туылған кезде 50-52 сантиметр болуы мүмкін. Ары қарай ол өсе береді. Алғашқы 3 айда бізде бала қарқынды өсетін кезеңі. Яғни жаңа айттым, бастың өлшемі де қарқынды өседі, несі де салмағы да қарқынды қосады алғашқы 3 айда, және
бойы бізде алғашқы жаңағы айда, яғни 52 сантиметр болатын болса, әр айда мысалы 3 сантиметрден қосып отырады. 3, 6, 9 деген сияқты. Алғашқы 3 айда бізде қарқынды түрде өседі. Одан кейін барып ақырындап жаңағы 3 ай емес, келесі айда 1,5, 4-ші айда 1,5, 1 деген сияқты сантиметр. Яғни бір жаста бала орташа есеппен 75 сантиметрді құрау керек демесе, шамамен 75 сантиметрге жетеді. Так, салмағын айттым, бас шеңберін айттым, бойын айттым. Енді баладағы прививкалар, жаңа туған балада біз роддомда дейміз, перзентханада салынатын прививкалар, ол БЦЖ прививкасы және ВГ дейміз, гепатиттің, Б гепатитінің алғашқы бірінші екпесі осы роддомда салынады. Келесі айдан, 2 айдан бастап ол уже БЦЖ емес, АКДС салынады. 1, 2, 3 деген этаптар болады. Бұл алғашқы 2 айдағы, бұл АКДС. 2 айға дейін ол прививкаларды салмастан бұрын міндетті түрде баладағыны алғашқы болатын физиологиялық жылтуға демесе, алғашқы туылған балада бізде 3-ші тәулік пен 10-ші тәуліктің арасында физиологиялық жылтуға демесе сарғаю болады. Сарғаю бұл қалыпты жағдай. Кейбір балаларда жеңіл түрде өтуі мүмкін, кейбір балаларда ауыр түрде өтуі мүмкін. Яғни жаңа туған балада общий билирубиніміз бізде 50 миллимоль на литр болады. Ал бізде үлкендерде қалыпты жағдайда 3 пен 21-дің арасында миллимоль на литр билирубин болады. Ол жаңа туған балаларда неге сарғыштық, яғни билирубин жоғарылап кетеді, 50, 100, 200 болып кетеді. Ол кезде біздегі фетальный гемоглобин дейміз, өзі ерекшелік болады. Жаңа туған балада гемоглобин тез қарқынды өзін феталь гемоглобин өмір тіршілігін жойып шығып үлгермейді организм, сондықтан да балада сап-сары көрініс береді. Бұл енді қалыпты туған балаларда 10 күнге дейін жүреді, 10-14 күнге дейін. Ал недоношенный балаларда ол бізде 21 күнге дейін қалыпты. Егер де одан да асып кететін болса, 1 ай, 2 айға дейін созылып кететін болса, онда ол өте организмге улы, физиологиялық барьерден, мидың барьерін өтіп кетеді, балаға өте улы әсер беріп, балада ол өзінің көрінісін береді. Яғни жоғары билирубин, ол миды улайды, организм бәрі улағандықтан бала кеш сөйлеуі, тіпті ДЦП-ға дейін алып келуі мүмкін. Осында сарғыштықтың өте қауіпті кері әсерлері бар, последствия дейміз ғой. Осы 1 айлық бала туралы айттым. Кімде осындай белгілер болды? Сау-саламатта болыңыздар, астына жаза өтіңіздер, кімде билирубин жоғары болды, 1 айда қандай өзгерістер болды, салмақ қосу қандай болды, балаларыңызда бойы қанша болды деген сияқты. Осындай ақпараттармен келесі менің видеом 2 айлық балалардың дамуы, салмақ қосуы деген сияқты болады. 1 айда бізде аса көп тек қана бой өсу, салмақ өсу, яғни қарқынды өсу, көбінесе ұйқымен өтеді. 20 сағатқа дейін бала ұйықтау керек, бала ұйқымен өседі. Ал аман болыңыздар, сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше лайктарыңызды аямаңыздар, комментарий жазыңыздар. Мен барлықтарыңызды оқитын боламын.